Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде ашығын айтай хабары. Өздеріңіз білетіндей, биыл солтүстік өңірлерде құс тұмауы қайта тіркелді. Ал бұл ахуал өңірге қандай әсерін тигізіп жатқанын білу үшін студиямызға облыстық ветеринария басқармасы жетекшісінің орынбасары Ибрагим Балтабайды шақырып отырмыз. Студиямызға қош келіпсіз, Ибрагим Қапарлы. Қош келдік. Саламатсыздар ма, көрермендер. Мынау құс тұмауы басталған алғашқы кезеңге тоқталсақ, ең алғаш рет қай ауданда тіркеліп еді? Құс тұмауы биыл күзге қарай ең бірінші тіркелді. 20 осы Аршал ауданының Михайловка ауданында 19-сы 42 күні Харченко деген кісінің ауласынан шықты. Ол кісі сосын округтің ветеринарлық мамандарына хабарлап, мамандар сол ауланы тексеріп, құстың үлкен құстарды көріп, ең бірінші алдын ала диагноз қойды, құс тұмауы. Сол жерде сынама алып, ветеринарлық референттік орталық зертханаға жіберілді. Сол зертхананың қорытындысы 30-шы 42-де шығып, құс тұмауын нақты шыққанын дәлелдеді, ПЦР дейді бізде. Содан кейін біз бұл дәлелденгесін біз республикалық эпизоотический отряд деген бар, эпизоотологиялық отряд. Соған хабарлап, эпизоотологиялық акты толтырып, территориалдық нелер, ветеринарлық нелер өкілдеріміз бар, өкіл емес енді. Инспекция районың болады. Соған хабарлап, содан кейін олар карантин қойды. Міне, республикалық жасаққа жұмыс істеп жатыр. Бүкіл үлгі малларды жағып, контактыра жүрген не құстарды, оларды да бәрін жояды. Сосын бәрі істер болғасын, сосын не карантинді алғасын өтемақы төленетін болады. Бұл енді ойлаймыз бұл қалай шыққаны. Бұл құс тұмауына бізде биылғы жылы жоспар бойынша 1 624 000 не алғанбыз вакцина. Егілген бүкіл 100% көктемде еккенбіз. Ойлаймын, бұл кісі бізге айтпай тұр, сырттан әкеп отыр. Егілгеннен кейін инкубатордан құстарды әкеп, сол құстар ауырып, үйдің өзінің бұрынғы нелері ауырған жоқ. Көрдің, вакцина алынған. Сондықтан сырттан келгенде ойлаймыз, басқа болуға тиіс емес еді. Бұл мысалы құс тұмауы 18 жылы болды көп бізде. Онда бірінші етке 2005 келді ең бірінші. Қазақстанға 2005 Павлодар облысына келді. Нан деген фирмаға. Содан бері жылдан жылға онша шыққан жоқ та. 18 жылы бір көп жағдай тіркелді. Сосын міне былтыр 20 жылы көп құстар ауырды, өлді. Сондықтан ойлаймын, көрермендерге айтарым, еш қайдан құс әкелсеңіздер де әр уақытта мал мамандарына ескертіп отыру керек. Міне мал соншама құс әкелдім, сонда мал мамандары керек вакциналарын беріп, ветеринарлық жұмыстар жүргізеді. Кейін осы алды ауылдың қатарын тағы қандай ауылдар толықтырды? Одан кейін 24-ші, 28-ші 42 аралығында Целиноград облысының Жалғызқұдық деген ауылының Шлянин дегеннің ауласынан шықты. Ол кісі сол бір ауылда болды. Ол малдардың бәрін ветеринарлық дәрігерлер келіп, қалған енді өлгендерін жағып, тірі қалғандарын республикаға отряд карантин қойғасын жағып жіберді енді. Одан кейін қазір ауру тіркелген жоқ. Өйткені ойлаймын, бұл да жаңағы Аршал сияқты сырттан келген вакцина жүргізілгеннен кейін, көктемнен кейін келген деп ойлаймын. Өйткені басқа ауладағы маңайдағы малды құстар ауырған жоқ. Бұл ондай, мысалы вакцина егілмесе бүкіл ауыл, ол тез тарайтын ауру ғой, бүкіл ауылға кетуші еді, ауылдың бүкіл құсы былтырғыдай қалып қалар еді. Сондықтан ойлаймын, бір сырттан келген құстар
көктөмдө вакцина жүргүзүлгөндөн кийин. А былтыр канча вакцина жеткизилип эди? Былтыр 530 000 вакцина жеткизилди. Өйткөнү былтыр кус тумоо күздө бирок тиркелди. Ресейден келди. Ресейден сосын солтүстүк облустардан эң бирши солтүстүк Казакстан облусуна, сосын биздин Акболо облусу, Павлодар облусуна. Энди бул баары таралат жабайы шатын кустардан. Солардын сол кезге дал келди да күздө алар ушуп кеп жолда конады го дем алып үлкөн көлдөргө. Сол жакта жабайы кустар менен үйдүн кустары аралашып байланышты болсо солай тарайды. Сразу баары тарайт. Не? Мисалы жабайы кустар көбүнө не сол вирусту нетет, өздөрү ауырмайт, аурат, бирок алар перенос этет, а бизге үй кустарына сразу тарайт. Үй кустары көбүнө бул ауру менен жукса бастап 90-100% өлүм менен аякталат. Жана жеткизилген экпелериңиз канча кыска салынды? Быйылга жылы 1,624,000 экпе келинген көктөмдө. 903,000 экпе салынды. Мен казыр убакта мен 42 айында 42 айында мен 200,000 салынды. Энди нени энди казан айында калган салынат осы. Биз жоспар менен коебуз. Ана көктөмдө салынган вакцинаң 6 ай өтүү керек. Сол 6 ай өткөндө кайтадан ревакцинация дейт. Дал сол кустарга саласыз. Иә, дал сол кустарга сабамыз. Энди жаңа тууган чыккан кустар болот майдан кийин. Энди быйыл канча кус аман калды? Канчасы өлдү? Мында 362 кус эки ауладан өлдү. 51 бас тирі қалды сол ауладан. Бірақ ол 51 бас құсты біз өткен контактыры болған қалдырмай соны жағып жүреміз бірге. Өткен оның бойында вирустың несі бар. Вирус бар. А былтыр бұл көрсеткіш қандай еді? Былтыр 10245 құсты жойып жағып жердік. Оған халыққа ийлерине, кус ийлерине 26 миллион теңге акча төлөндү. Бул энди өтөм акы дейт. Алып коюп жагып жүргөн соң ичинде алып койгондор энди мисалы 8 миңга өлсө 2 миңге алып коюп сол контакты болгон сонда 10245 алды жагып жүрдүк кусту. Ал канча аула дезинфекциядан өттү? Быйыл 2 аула өттү осы ауру болгон. А былтыр бул кус тумоо өтө кең жайылып биздин 11 ауданда болду. А быйыл мына көктөмгү вакцинанын аркасында мал кустардын көбү аман калды. Энди быйыл мына аныкталып отурган ауылдар карантинге жабылдыбы? Карантинаны неден ветеринар зертканадан бизге не сынама дейди го, сынак каттамасы келет. Каттамасы келгесин бир күндө территориальный инспекция ветеринарный ауыл акимине не жазат ну энди бизде айтканда представление дейбиз энди орусча сосын хаттама сыяктуу го энди содан алар сол аким бир күндүн ичинде не коет карантин коет карантинге жабып ал ауладан ешкандай мал да чыгармайт кусту да ешкандай киргизбейт жем шөп ешкайда чыгарып болбойт карантин биткенче. Ал карантин эгерге ауылдар карантинге жабылса канча убакытка созулат? Карантин эң соңгу кус өлгөндөн кийин бүкүл ауланы тазалап дезинфекция жүргүзүлгөндөн кийин 21 күндөн кийин алынат. Өйткөнү сол убакта жаңадан вакцина саламыз го кайтадан сол малда. Солар 21 күннүн ичинде иммунитет пайда болот кустарда. Сол 21 күндөн кийин алып тастайбыз бүкүл инспекция баары өткөзсүн. Жана өзүңүз айтып өткөндөй 2005 жылы эң алгач аныкталды дедиңиз Казакстанда кус тумоо. Иә, Павлодар облусунда. Ошол аралыкта 21 күндөн узак созулган карантин убакыттары болдубу? Жок, өзү 587-чи кагыйда боюнча
Biz sol kağıdamen jumıs istemiz ğoy. Asırmaysızlar mı? En soñğı mal ölgöndön keyin, kuş ölgöndön keyin endi 21 kündö tiyiş bolsa, inspektör jürgöndön keyin alamız. Sol sozulgan waqtlar bolgan jokpa? Jok, jok bolgan jok. Sol 20 kün men jabıp otturdunuz. Ya 21 kün. Şapta. Al mına tırgındar arasında kuş tumau men küresuu jäne onun aldın aluu maksatında kanday jumıstar jürgizip jatasızlar? Endi tırgındarga endi bulay aytkanda kuştu köktöm men äsiresi küz wakıtında jabay kuştar uşup keletin wakıtta üylerinde kamap ustagan durus. Köldörgö äsiresе bir 5 чакырым радиуста жабай куштарга жакындатпоо керек. Үйдө камап вакцина берсек да, сонда арасында может болуп калуу мүмкүн. Сондуктан үйлөрүндө камап уста деп айтабыз. Көлдөргө жакындатпоо керек. Сосын ветеринарлык мамандар келгенде экпени убактында салдырып отуруу керек. Ондай бизде жагдайлар болот, ауылдарга барат ветеринар мамандар. Мисалы, бирөөлөр 100га штайт, 500га штайт. Ustağısı gelmeyt, kolum temeyt, her türlü sebep aytat. Sosun oja vaksina belinmegesine ol maldar, kustar sırazı. Joksa bär kırılıp kalat. Sonda gana esterine tüsüt, veteriner mamandar kerek eken. Sonda ekpeni körörmendörgө aytatın, erinbey saldırıp oturu kerek. Jılına eki ret endi josparlap oturmuz. Mine biyıl, bıltırdan bastadık, biyıl eki ret köktömdö, küzdö. Ол иммунитет 6 айга жетет. Сондан соны салдырып тосын не кустарды булай кустар температурага чыдамайды ғой. Қорада неде ұстағанда мындай тым неде айтады ғой, скучный жи тұрмау керек. Арасында ауасы дұрыс болу керек, оның бәрін тексеріп отыру керек. Кустар болған себеп өте сезімтал. Ақмола өңірінің басқа облыстарға қарағанда бүгінде шығынды қандай болып отыр? Енді басқа облыстардан Қазақстан телеарнасынан көргенбіз. Солтүстік Қазақстан облысының Лебяжі ауылында тіркелді. Бізге дейін тіркелді. Мыңдаған өліп жатыр деп. Содан кейін басқа хабар жоқ. Бар не басқа облыстар бүкіл Қазақстан бойынша қазір егіліп жатыр құсқа. Сондай бірін саран осылай егілмей қалған или сырттан егілгеннен кейін әкелген құстар ауруы мүмкін. Ал бұрынғыдай массовый ауру жоқ. Қырылған үй қанаттыларының шығыны толық өтеледі ме биыл? Шығыны оған өту үшін үш қағаз керек. Мысалы, алып жағып жерсек сол құстарды. Өлген құсты, тірі құсты контакты болған үш құжат керек. Ол үйдің иесінің есепшоты болу керек. Иесінің енді куәлігінің көшірмесі, сосын ол ауылдық округтің кітап болады, шаруашылық кітабы. Сонда тіркелу керек. Онда тіркелмесе төлей алмайды. Шығыны өтелмейді. Да, 559-шы бізде қағида бар. Ауыл шаруашылығы министрлігі бекіткен. Сол қағидамен төлейміз. Үш төлегенде бұны республикалық эпизодтық отряд жоят, солар өтемақы төлейді. Осы үш құжат болса, төленеді. Түсінікті. Ал жалпы өңірдегі эпидемиологиялық ахуал қандай? Эпидемиологиялық ахуал біздің енді сәтті деп ойлаймыз, жақсы. Енді бізде көбіне кездесетін енді бруцеллез ауру, қара мал мен қойдың. Енді биылғы жылы қара малдың ауырған мал қан сынамасы арқылы тексереміз ғой. Оң нәтиже берді дейміз. Сол 1000-нан асады, қойлар 200-ден асты. Ну, жылдан жылға 17-ші жылмен біз 3 жыл сайын талдау жасап отырамыз ғой, 3 жылмен салыстырып. Сонда бізде бұрынғы қарағанда азайып келеді. Ауру азайып келеді. Мұнда да сол мұнда бір ауылды мысалы таза болып тұрса, басқа жерден айтпай мал алып келеді кейбір кісілер. Тексерілмеген малды, содан бүкіліне жұғады. Сондықтан төрелмелерге айтарым, сырттан мал әкелсеңіздер, алдын ала әкелем деп ветеринарлық маманға айту керек, сол жерден әкелейін деп жатыр. Бүкіл
ветеринар анықтама әкеледі ғой бірге. Сонда жазылу керек. Бөрсөлөргө тексерді, туберкулезге тексерді, қандай ауруларға егілді. Мысалы, Сібір жарасына, қарасанға, құтыру ауруына егілу керек. Сосын нодулярный дерматит деген бар. Соның бәрі егіліп келу керек. Ал егілмей келсе, ветеринар маманға айтса, сонда біз сразу 21 күнге карантин қоямыз бөлек. Сосын тексереміз өзіміз. Тексерілген нәтижесі оң болса, онда қосуға рұқсат береміз. Ауылдың жайылымдағы табынға, өзінің қорасындағы табынына қосуға. А жалпы осы ветеринария мамандарының жетіспеушілігі қалай өңірде байқалады ма? Қазіргі уақытта ең бірінші ойлаймын, себебі қазір жетіспеушілік бізде 76% пайыз біздің. Ветеринар мамандар облыс бойынша. Ең бірінші себебі сол біздің жалақы аз. Ауылдық жерде ветеринарлар мысалы 60-70 мың алады. Одан жоғары мынау ненің округтің енді зависи ветпунктың нелері ғой енді. Олар 90, әргесі 100 алады. И оларға мынау әлеуметтік көмек жоқ. Мысалы, ауылдық жерлерде мұғалімдерге, медицина қызметкерлеріне әлеуметтік көмек бар ғой, 20% ауылдық нені қосады. Сосын мысалы, көмір, мысалы, свет, сондай нелерге көп көмек береді. А біздің ветеринар мамандарға соны жоқ, сондықтан ауылдық жастар ауылға келмейді. Қазіргі ветеринар мамандардың орта жасы 50-60. Енді бір 5-10 жылдан кейін білмеймін қазір. Қазіргі ветеринар мамандар, жоғары маманды бітіргендер, өзі біздің облыста 450-дей маман болса, вакант. Соның бір 50 шақтысы ғана жоғары білімді. Содан кейін колледж бітіргендер, қазір енді болмағасын 3 айлық, Қатаргөл техникумын бітірген 3 айлық курстар. Болмағасын енді алып отырмыз, сондай жетіспеушілік көп. Үй жанынан тоже көп беріле қоймайды. Мысалы, ауылға барған мамандығы дипломмен ауылға дейді ғой. Оған көтерме ақша беру керек, сосын үй алуға жеңіл пайызбен кредит беру керек. Оның көбі аудандарда аздап береді, но сонда да көбінде ақша жоқ, ауданның бюджетінде ақша жоқ деп. Сондықтан ауылда біздің мамандар тұрақтамайды. Жастар көбіне қалаға кеткісі келеді. Бұл маман жетіспеушілігінің алдын алу үшін қандай жұмыстар жүргізілу керек деп ойлайсыз? Сол жалақыны көтерсе, әлеуметтік жағдайды көтерсе, сосын мынау жоғарғы оқу орындарында арнаулы орта оқуларда бізге квота бөлсе, оқуға төлемейтін. Сондай көмектер болса, сосын бұрынғы совет үкіметі сияқты сол мамандар мысалы ауылға жіберетін, 3 жыл сол жерде отработкай жұмыс істеу керек. А қазір ондай жоқ, бітіргендер сол қалада қалғысы келеді көбіне. Көп нелерде бұрынғы институттарда факультеттер жауып тастады. Жауып тастамаса, бірақ азайтты. Сондай аз шығарады қазір мамандарды. Ол да кедергісін келтіреді. Иә, кедергісін келтіреді. Сосын қазіргі уақытта бізге 13-14 жылы ауыл шаруашылығы министрі 2 миллиардқа жақын ақша бөліп облысқа. Бүкіл материалды техникалық жағдайларын жақсартқанбыз. Мысалы 217 НИВА алып бердік каждый округқа. 19 санионик деген нені Кореядан шығатын алып бердік. Сосын дезинфекциялық қондырғылар алып бердік. 19 мың КамАЗ, 19 және компьютер, көп нәрсе алып бердік. Соның бәрі ескірді. Соның бәрін жаңартшы деп ойлаймын. Енді міне 8 жыл болды. Енді ауылшаруашылығы сол жағынан көмектесті. Оған облыстың несі, біздің облыс субвенция ғой енді. Біздің облыстың бюджеті көтермейді деп ойлаймын. Сол ауылшаруашылығы жағынан көмектесті, ветеринар мамандарға бір жаңартып берсе өте тамаша болар еді. Ол да бір себеп.
Ескі машиналар, ескі не болғасын, ешкім жұмыс істегісі келмейді. Жастар дем, қазір білесіз ғой, жастар бәрі жақсы болған, заманға сай нелерді болғанын ұнатады. Ал жыл сайын үздік ветеринария маманы анықталып отырады ма сіздерде? Жоқ, біз өзіміз облыс бойынша анықтаймыз. Ауыл шаруашылық күніне біз сол не көрсеткіштеріне қарап солай анықтап облыстық әкімдікке ұсынамыз. Осы кісіге алғыс хат, медаль, грамота ма, қандай сыйлық бар. Енді ветеринар мамандар шынында да ауыл шаруашылығы егін шаруашылығына қарағанда бізді онша елемейді. Но сонда да біз бір екі кісіге облыстан медаль или алғыс хат алып отырамыз. Керемет. Ибрагим Қапарлы студиямызға келіп, мына құс тұмауымен күресуде жедел қолға алынған шаралармен бөліскеніңізге көптен көп рахмет айтамыз. Енді мұндай індет өңірімізде қайталанбасын деген тілекпен хабарымызды тамамдағымыз келеді. Жақсы, сау болыңыздар. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар, қадірлі көрермен.